Саламатсыздар, құрметті студенттер. Бүгін компьютерлік графика пәні бойынша қарастыратын жаңа тақырыбымыз Photoshop бағдарламасында жарнамалық баннер жасау деп аталады. Енді графикалық бағдарламамызды ашалық. Мен алдын ала дайындаған өзімнің осы көліктің суреті бойынша жұмыстайтын боламын. Алдымен баннер ашу үшін жаңа файл жаңа слой ашып алам. Файл новый. Пиксель күйінде қалады. Өлшемі және де 1000-1000. Артық фоны ақ күйінде қалады. Окей батырмасын басып жаңа слоймызды ашамыз. Алдын ала дайындаған көліктің суретін орналастырамыз. Ctrl минусты баса отырып экранды кішірейтіп Alt Shift-ті баса отырып пропорцияны сақтай отырып суреттің орналасуын реттейміз. Маған суреттің орналасуын реттеп болғаннан кейін Enter пернесін басамыз. Енді алдыңғы берілген ақ фонда из заднего плана шығарамыз және де оны суреттің үстіне орналастырамыз. Осы слойдың копиясын аламыз. Сол үшін шықаның оң жағын басып создать дубликат слой аламыз. Осы дубликат слойға шыққанда екі рет шерту арқылы глянс, яғни қара түске бояйтын боламыз. Ол үшін режимді нормальныйға қоямыз. Прозрачность 100 және смещение мен размерді ең минимальныйына қойып шығамыз. Окей батырмасын басамыз. Қараға боялған түсті бұрып қалауымызша орналастырамыз. Enter пернесін басамыз. Дәл осы слойдың екінші копиясын аламыз. Шықаның оң жағын басып создать дубликат слой. Оны қажетімізше орналастырып Enter пернесін басамыз. Осы слойды тағы да дубликатын аламыз. Екі рет шертіп түсін қызыл түске бояйтын боламыз. Және де орналасуын реттейміз. Реттеп алсақ, Enter пернесін басып осы слойдың үшінші копиясын аламыз. Және де оны ақ түске бояйтын боламыз. Оны да орналасуын реттеп аламыз. Enter пернесін басамыз. Енді барлық слойды копиясын белгілеп, Ctrl-ды басып отырып, шықаның оң жағын басып, объединить, яғни біріктіреміз. Біріккен слоймен бастапқы ақ слойды қабатты контролмен белгілеп, екеуін тағы да объединит етеміз. Енді объединит етілген слойдан біз ақ түсті алып тастауымыз қажет. Ол үшін Magic Wand сиқырлы таяқша құралын пайдаланып ақ жерді барып шертеміз. Delete батырмасын басамыз. Шықаның оң жағын басып отменит выделение, яғни белгілеуді алып тастаймыз. Ал қалған суреттің непрозрачностьті 50-ге қоямыз. Мен де 50-ге қойдым. Сіздер өздеріңіз қалаған өлшемде қоюларыңызға болады. Яғни баннеріміз дайын болды. Енді осы баннер не қандай жарнамалық бағытта қолданылады? Мысалға мен ескі көліктерді, тарихи көліктерді сатумен айналысатын болғандықтан ретромобайл деп алсам болады. Ол үшін тақырып енгіземін. Ағылшынға қойып Caps Lock-ты басып Retro сурет мәтініміз көріну үшін өлшемін 120-ға қойып алайын. Енді астына сызық орналастырамыз. Ол үшін белгілеу құралы арқылы белгілеу алып
çıkanın oñ jağın basıp новый слой дейміз. Және де шыққанның оң жағын басып выполнить заливку командасын орындаймыз. Берілген түссеттен өзімізге қажетті қара түс таңдасақ болады. Өзіміздің баннерімізде бар түске сәйкестендіріп. Тағы да шыққанның оң жағын жертіп отменить выделение басамыз. Ретро мәтінді белгілеп Ctrl Alt арқылы екінші копиясын аламыз. Екінші копиясында кіші әріптермен байлық сөзін жазайық. Яғни ретромобиль. Шыққан шығын шептіп обводка жасап ақ түспен размерін 5-ке қойып, ақ түспен қоршау жасап болады. Ретроға да дәл солай. Екі рет шектіп. Обводка. Ақ түс. Және де өлшемін 5-ке қоямыз. Яғни бұл біздің тарихи көліктер мен ретро машиналарды сатумен айналысатын жұмысымыз. Файл сохранить как. JPEG ретро деп сақтайық. Және де PCD форматында сақтасаңыздар болады. Кейін өзгеріс енгізе беруіне. Шыққан жұмысымыздың нәтижесімен танысайық. Жұмыс үстелімізді ашып алайық. Ретро. Біздің жасаған баннеріміз. Назарларыңызға рахмет, жақсы сау болыңыздар.